Асқар Мұқият, Ақмола облысы. Алматының тумасы Асқар Мұқият Ақмола облысының намысын қорғайды. Қазақ ұлттық өнер университетінің дәстүрлі ән мамандығы бойынша білім алған ол, бүгінде Қазақ концерт мемлекеттік концерттік ұйымында қызмет атқарады. Халықаралық шабыт шығармашылық жастар фестивалінің бас жүлдегері. Қара көңілім не қылса да аспандай менен күн шағылса да дүниеде сірә жар мененен артық аяғына дейін өстіп созытыға бермек кішкене темп қосса ғой табылса да сорласық сағанса да сарғайса да шартайып жақсы сөзден жаңылса да шыдайды риза болып жар ісіне қорлық пен мазағына табынса да жар мененен артық табылса да. Асқар Мұқият, қошеметтеріңіз. Я, қымбатты көрермен, сүйген жарынан ажырап, алыста қалған жігіттің махаббат, зарығып тұрып айтқан махаббат лирикасын дәл қазір тыңдадық Асқардың орындауында. Менің ойымша Асқар жаман орындамаған сияқты көңілімнен шығып тұр. Бұл енді менің ғана пікірім. Негізгі пікірді шешімді қазылар алқасы айтатыны белгілі. Я, қуаныш, негізі мен де көңілім босап кетті. Ол ақынның сөзіне жазылған әуен қалай үйлесіп кетті десеңізші. Қазылар алқасы, Қатимолаға өзіңізден бастайықшы. Бұл ән енді классикалық әншілердің орындауында бірнеше нұсқада естіліп жүр. Тенорлар да айтты, Байғали досым жанып, мынау Екен ағамыз Ұсбайып, Ермек ағамыз баритондардан біраз әншілер айтты. Енді мынау дәстүрлі стилді марқұм кезінде Құрманбек Жандарбек айтқан болатын. Асқардың орындауында тыңдап отырмыз. Маған үлкен әсер қалдырды. Ол енді Абайдың сөзі болғаннан кейін, өзі ғашықтық ән болғаннан кейін, мынау махаббатсыз дүние бос, хайуанға оны қосыңдар демекші, ғашық болмаған адам болмас. Ол мүмкін 80-де болсын, мүмкін 65-де болсын, әйтеуір қашанда болса ғашық болдық қой. Сол сезім тағыр бүл көткендей әсер қалдырды. Асқар, көп-көп рахмет.
енді маған ұнады, тек композитор заманауи біздің қыстық ағамыз. Ал енді Абайды халықтық емес деп айта алмаймыз. Осы жерден Тараздың екі басы тең келіп тұрған сияқты төраға шешетін мәселені. Иә, Қатимолаға дұрыс айтасыз. Махаббатсыз дүние бос деп ол ақын бекер айтпаған. Ұлжан ханым, сіздің пікіріңізді білсек. Енді орындаушылықта мін жоқ. Жаңа қатаған айтты ғой, өте жақсы орындап шықты. Дауысы да, жалпы орындаушылық шеберлігі де барлығы өзімен өзі сәйкес келіп тұр. Бірақ енді дегенмен біздер, мынау біздің жобамыздың өзі дәстүрлі ән, күй, терме деп отырмыз ғой. Осыған орай кішкене сол жағынан, сол тарапынан менің көңіліме аса қонып отырған жоқ. Енді өте жақсы әншісін Асқар. Оған ешбір тағатын, ешқандай бір мін де жоқ, сын да жоқ, шын айтқан кезде. Дауысың да, барлығы да, жалпы сахналық нау, болмысың да, келбетің де барлығы әдемі. Енді оны алдағы уақытта тағы сайыс көрсете жатар. Дегенмен, үлкен ән өнерінде өзіңнің сахналық орның бар әнші болатыныңа мен кәміл сенімдімін. Рахмет. Бәрекет, рахмет. Мырзатай аға, сіздің пікіріңізді білсек, Асқардың орындау шеберлігі қандай деңгейде екен? Мен қазір есіме түсіре алмай отырмын, осы кеше ме алдың өлімі жігіттер менен сұрап еді. Мынау жарқытпес қара көңілім не қалса да дейтін Абайдың өлеңі келе жатыр. Кеше? Кеше, кеше. Бұның әнін жазған Сыдық Мұхамеджанов, бұл не істейміз деп. Енді Абайды айтуға болмайды деп мен айтуға ауызым бармады оны айтуға. Абай қойынды. Сондықтан мен айтсын дедім. Екіншіден Сыдық Мұхамеджанов деп, о дүниелік, қазір бүгін өмірде жоқ адам. Бұл енді бір қарағанда Абайдың өз шығарған ән сияқты, Абайдың әндерінен ешқандай бөліп алуға болмайды. Асқар жақсы ән шекен. Дауысы биік, асқақ, сосын мен жалпы бізде еркек дауыстылар өте аз қазір. Әйел дауыстылар көбейіп кетті мына еркектердің ішінде. Бұл жағынан да бұл Асқар ұтып тұр. Тек мен ойлап отқаным, мынау дауысы дәстүрлі әншілердің дауысына келе ме жоқ, операның әншісі ма мынау деп. Соған қатты ойланып отырмын. Сен операның сахнасында ән салатын жігіт екенсің. Қазіргі дәстүрге келеді, жоғары жағын жаңа биігінен байқадым. Көтерді ма? Көтерді. Біздің Құрманбек ағамыз операда ойнады, бірақ ол кісі дәстүрлі әнші болатын. Жалпы алғаш операның театрының іргетасын қалағандардың барлығы дәстүрлі әнші болатын ғой. Иә, бәрі дәстүрлі. Ешқандай. Міне осы олар консерваторияда бітірмеген бәрі де. Көрдік қой олардың бәрін шіркін. Сондықтан мен мына жаңағы айтқан пікірдің бәріне қосылып отырмын. Өте бір жақсы әнші жігіт екен. Жақсы. Бәрекелді, рахмет. Өте тамаша. Асқаржан, бүгінгі бағдарламамызды әдемі бастады. Қазылар алқасының толықтай пікірі тек қана өзің туралы жақсы екенін өзіңде құлағыңмен естіп тұрсың. Олай болса саған сәттілік тілейміз. Сені келесі айналымда дәл осы сахнада кездесуге жазсын дегіміз келеді. Ал дәл қазір сені сыртта Аллажар күтіп тұр. Қалған сұрақ, сауалдарды, ішкі ойыңды, пікіріңді Аллажар мырзаға барып айтарсың. Қошеметпен Асқарды шығарып салайық. Ақмола облысының атынан қатысып жатқан Мұқият Асқарды деген қазылар алқасы тыңдады. Өзі болмысы да, келбет кескіні де әбден сахнаға лайық жігіт екен деп жатыр міне. Қазір сахнадан күтіп алайық. Өзі де келе жатыр әне. Асеке, келіңіз. Әдемі, әдемі болды. Жақсы орындадыңыз, тамаша орындадыңыз, көңіліңізден шықты. Қазылардың пікірі не деп жатыр? Өзіме ұнады ғой. Ұнады, бірақ қобалжу. Әрқашан да сахнада жүргеннен қобалжу кішкене. Соңғы байқап отырмыз. Жалпы бұл әнді таңдауыма не себеп болды? Бұл әнді таңдауыма себеп енді көбінде осы кітап оқығанды жақсы көремін өзім. Сондықтан осы соңғы жылы осы Ақан Сері атамыздың кітабын оқып едім. Сәкен Жүнісовтің жазуында. Сол кітаптан бір бұрында оқыдым, бірақ осы кейінгі оқығаным бір ерекше әсер болды. Сол кітаптың ішіндегі бір сюжеттер оқыған кезде осы ән қайта-қайта есіме түсе береді. И содан кейін осы ән осы жылымның менің бір
тұмар әнім болды деп айтсам артық етпей. Бәрекелді. Жаңа қазылар алқасы айтып жатыр ғой. Дауысың сәл классикаға жақын ба қалай деп, классикада оқып кетің, естімше сен виолончель ме? Я, мен енді алғаш өнерге қадам басқан кезде Алматы облысында, Талдықорған қаласында Қанабек Байсейітов атындағы саз колледжінде бас қобыз аспабында сол жерге оқуға түсіп, сол бас қобызда бітіргем. Ол енді виолончель деп аталады, қазақша бас қобыз. Ал әнді кімнен үйрендің? Әнді осы Астанаға келіп, алғашқы менің ұстазым Ербол Сарин. Ал енді жаңағы вокал деген нәрсеге жауап беріп кетейін. Ол енді 2 жыл Ербол Сарин ағамнан мен білім алдым. Содан кейін қалған 2 жылым осы өздеріңізге белгілі Махмұт Тойкенов деген ағам бар. Мен өзімнің құдды әкемдей болып кеткен кісі. Сол кісінің айтқан ақылы, сол кісінің білім арқасында осындай бір жетістіктер болып жатыр. Содан кейін де кішкене вокалмен айналысқаннан кейін кішкене өзгешелік болып тұрған шығар. Бәрекелді. Екінші айналымға өтіп жатсаң, тағы қандай ән айтатыныңды, шаман қанша екенін көріп жатармыз. Уақыт көрсетіп, өнердегі сапарың сәтті болсын.